Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Мәнфлой. Қалайсыңдар? Жатам жеге. Жеге, мен сендерге бір нәрсе айтайын. Мен бүгін гильдия аштым. Енді сол менің код жазыс тұр. Мен енді сол гильдияда боламын. Бүгін біз гильдияға набор жүргізіп жатырмық. Комната аламыз. Комната алғаннан кейін ертең КВ болады. КВ-ға кім қатысқысы келеді, сол менің нөміріме жазсын, ссылкасы описанияда болады. Так, енді не айтамыз қазір? Осы гильдияда мен енді өзім лидер боламын. Мефой деген лидер. Просто мына екінші аккаунтым менің. Енді осы екінші аккаунтымда сәл кіріп жүретін боламын. Мен бұл ютубтан кеткен жоқпын, достар. Отписаться етпей ақ қойыңыздар. Отписка жасамаңыздар, подписаться етіңіздер, арнаға тіркеліп, лайкты басып қойыңыздар. Менің гильдиям негізі мен қазір айдиімді неге жазып кетемін, сол соған запрос жасаңыздар. Болмаса одан да нөмірімді қалдырып кете саламын, соған жазыңыздар. WhatsApp нөмірім астында болады. Сол нөмірге жазып, не істейсіздер, мен гильдияға кірсем бола ма деп жазса, мен айдиімді айтамын, никтеріңізді айтасыздар, мен сол гильдияға қабылдайтын боламын. Так, анадан шығып кетсайшы. Так, қазір көрсетемін. Түсіп жатыр видео қазір. Так, продолжить. Ну, өзім де сол гильдияда не істеп жатырмын, сол очко жинайтын балдар керек болып жатыр. Енді гильдия набор жүріп жатыр. Кіретін болсаңыздар, кіріңіздер. Ертең КВ болады. КВ-ға кім қатысқысы келеді, сол менің гильдияма кірсін. Так, міне, в общем, гильдия. Так, жазыс бірден гильдия аштық. Міне, офицер балдар бар енді. Ну, сонда да балдар керек бізге. Міне, жинап қойдық. Так, міне, енді осы менің гильдияма кіргісі келетіндер нөміріме жазсын, WhatsApp нөміріме. Мен айдимді жіберемін, нигін айтсын, мен запрос қабылдаймын, гильдияға кіргіземін. Сондай болады, в общем. Чиги, болды, давайте, пока пока.